Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып қалыңыздар. Валют Транзит банкының салымшылары 9 жыл бойы қолдары жетпеген ақшаларын қайтарып алатын болды. Борышкер банктің халық алдындағы берешегі Қазақстанның депозитке салынған қаржыны сақтандыру қорынан төленетін болады. Көкбөрі керней қорының ұйымдастыруымен Керней батырдың ұрпақтары батырға арнап ас берді. Шара аясында 80-ге тарта киіз үй тігіліп, балуандар күресіп, сәйгүліктер жарысты. Бір жатқан сәтте айғайды қиқудың асатынға жақылығын қай берді. Қайдасыңдар, аттың бөлімесін өздіріп. Валют Транзит банкының салымшылары 9 жылдан бері қолдары жетпей жүрген қаржыларын қайтарып алатын болды. Барлық ақша Центр Кредит банк арқылы төленеді. 6 айдың ішінде 5 миллион теңгеге дейінгі алашағы бар жандардың қарызы беріледі. Ал 5 миллионнан асатын салымы бар клиенттердің мәселесі шешілмеген күйінде қала бермек. 9 жыл бойы әр кеңсенің табалдырығын тоздырып, төзімділік танытқан жандар үшін өз ақшаларын қайтарып алар күн туды. Салымшылардан құралған белсенді топ ликвидациялық комиссиямен бірнеше жыл қатарынан үздіксіз еңбек етті. Сол қажырлы жұмыстың нәтижесінде Валют Транзит банктің бұрынғы клиенттері өз қаражаттарына қол жеткізбек. Солардың бірі Бақтыбай Есендәулетов. Ол борышкер банктің есебінде кеткен 500 мыңдай қаржысын қайтарып алатынына қуанышты екендігін айтады. Біреуде аз болса, біреуде көп болсын, 5 миллионға шейінде берет деп отыр. Осындағы халық біраз жыл, 9 жыл жүгірген жиналысқа қойты қуанып отыр. Оны жылдың аяғына шейін 6 айдың көлемінде береміз деп отыр. Салымшылардың талабымен арнайы жұмыс тобы құрылып, құқық қорғаушылармен бірге тиісті шаралары атқарылды. Президент әкімшілігінің тапсырмасымен аталмыш мәселе парламент пен сенатта қаралып, ақырында елбасы шешімге қол қойды. Валют Транзит қарызы Центр Кредит банк арқылы Қазақстанның депозитке салынған қаржын сақтандыру қорынан төленетін болды. Салымшылар ликвидациялық комиссияның берген рұқсат қағазы мен жеке куәлігі арқылы өз ақшаларын қайтарып ала алады. Берілетін ақша бүкіл Қазақстан бойынша 4995 адамға берілетін ақша 4 миллиард 200 миллион теңге. Ал 5 миллион теңгеден асатын алашағы бар салымшылардың мәселесі әзірге шешімін таппай тұр. Олардың өз ақшаларына қашан қол жеткізетіні әзірге белгісіз. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда өңірлік Қазақстанның үздік тауар байқау көрмесі болып өтті. Қарағанды облысы бойынша 100-ге тарта кәсіпорын өкілдері өз өнімдерін жиналғандарға таныстырды. Байқау барысында аймағымыздың үздік деп танылған өнімі Астанада өтетін республикалық Қазақстанның үздік тауары 2015 байқауына қатысатын болады. Көрме байқауға қатысушы кәсіпкерлер Қарағанды жұртшылығына өздерінің жоғары сападағы тауарларын таныстырды. Орталық саябақта жиналған халықта есеп болмады. Салтанат Сыздықова бұл көрмеге арнайы келген көрінеді. Балқаштық кәсіпкер нан өнімдерін шығарумен айналысады. Қуаттылығына енді ғана көшкен мекеме бұрын 30-ға жуық өнім түрін дайындаса, бүгінгі таңда бұл көрсеткіш екі есеге артып отыр. Біз өзімізді көрсетуге келдік. Жұмысымызды бастағанымызға жарты жыл ғана болды. Дәл осындай іс-шаралар көптеген кәсіпорындардың бірін-бірімен танысуына септік етеді. Себебі біз еңбек нарығына енді ғана қадам басып келе жатырмыз. Аталмыш байқау осымен 10-шы жыл қатарынан өткізілуде. Қатысушылардың арасында ірі және орта бизнес өкілдерінен бөлек жеке кәсіпкерлер де бар. Көрмені тамашалап келген аймақ басшысы өңірде индустриалды инновациялық дамудың 2-ші 5 жылдығын жүзеге асыру белсенді жүргізіліп жатқандығын ерекше атап өтті. Аталмыш бағдарламаның алғашқы 5 жылдығында облыста 6,5 триллион теңгеге өнеркәсіптік өнім өндіріліп, индустрияландыру картасы аясында бірқатар жаңа кәсіпорындар іске қосылды. Биылғы көрмеге қатысушылардың рекордтық көрсеткіші осы сөзімізге дәлел. Ендеше барлық қатысушыларға шын жүректен сәттілік тілеймін. Байқау үздік өндірістік тауарлар, халыққа арналған үздік тауарлар, үздік азық-түлік тауарлары аталымдары бойынша өтті. Қорытынды нәтиже бойынша үздік өндірістік тауарлар аталымында бірінші орынды Бұқар Жырау ауданының Беммер арматура жауапкершілігі шектеулі серіктестігі иеленсе, халыққа арналған үздік тауарлар аталымында бас жүлде Қарағанды металл бұйымдар зауытына бұйырды. Ал Eurasian Foods акционерлік қоғамы үздік азық-түлік тауарлар аталымында үздік деп танылды. Сондай-ақ сапа саласы бойынша Қарағанды облысы әкімінің жүлдесі
Тау-кен темір жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясына бұйырды. Айта кету керек, аталмыш компания Қарағанды металлургиясы дамуының жаңа кезеңінде тұр. Кәсіпорын 100% экспорттық өнім металлургиялық кремнийді шығарады. Енді көрме лауреаттары жыл соңында Астанада өтетін республикалық Қазақстанның үздік тауары 2015 байқауында кеншілер аймағының намысын қорғайтын болады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Жұмысқа орналасқан мүмкіндігі шектеулі жандардың көпшілігінде зейнетақы аударылымы жоқ. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігінің арнайы жиынында жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Серік Әкенов мәлімдеді. Бұдан бөлек шенеунік ағымдағы жылы мүгедектерге арналып жоспарланған 30 әлеуметтік инфрақұрылым нысандарының 4-теуінің ғана құрылысы аяқталғанын айтты. Жүргізілген жұмыстарға көңілі толмаған Нұрмұхамбет Әбдібеков қала аудан басшылығына қатаң ескерту жасады. Осында отырып сіздердің аяқтарыңызды қимылдатуымыз керек пе? Дұрдай ана не басшыларсыңдар. Жыл басынан бері мүмкіндігі шектеулі 830 адам жұмысқа тұру туралы өтініш білдірген. Оның ішінде 781 адам еңбекке тартылған. Соңғы жарты жылдық көрсеткіш бойынша әлеуметтік, қоғамдық және уақытша жұмыстарға тартылған мүгедектер саны артып келеді. Тіпті оларға шағын және орта бизнесті дамытуға арналған арнайы несие де берілген. Алайда еңбек етіп жатқан жарымжан жандардың зейнетақы төлемдері дер кезінде жүргізілмеген. Бұл мәселе бойынша әсіресе Ақтоғай, Осакаровка, Шет, Ұлытау аудандары өзекті болды. Только 472 трудоустроенных инвалидов. Еңбекке жарамды мүмкіндігі шектеулі жандардың тек 472-сінде ғана міндетті зейнетақы аударылымдары бар. Ең төменгі көрсеткіш Шет ауданында. Онда 29 адам жұмысқа қабылданса, оның тек 4-теуінде ғана зейнетақы аударылымы бар. Ақтоғай ауданы бойынша 17 адам тек 3-теуінде ғана зейнетақы төлемі жүргізілген. Ал Ұлытау ауданында жұмысқа тартылған жарымжан жандардың зейнетақы аударылымдары мүлдем жоқ. Сонымен қатар мүгедек жандарға арналған қолжетімді қоршаған ортаны қалыптастыру нысандарының жұмысы да мәз емес. Аудан басшылары бұл олқылықтардың орнын толтырамыз деп уәде етті. Енді біз ана не осында отырып сіздердің аяқтарыңызды қимылдатуымыз керек пе? Дұрдай ана не басшыларсыңдар. Аз болсын, көп болсын, қарамақтарыңызда адамдар бар. Тапсырма бермейсіз бе? Ей, анаған қарамайсың ба деп. Түзетіңдер бұны. Бұл ана бізден ана арғарай шығып кетсе, бұл өте бізді нететін жұмыс емес, мәз қылатын. Облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының хабарлауынша, осы санаттағы азаматтарды жұмыспен қамту мәселелерін шешу мақсатында жұмыс берушілерге мүгедектер үшін жалпы жұмысшылар санының 3% көлемінде квота белгіленеді. Дегенмен мүмкіндігі шектеулі жандар жұмыс істей алатын салаларды анықтау, жұмыс берушілермен түсіндіру жұмыстарын жүргізу мәселесі өзекті болып қалып отыр. Өйткені кейде ұйымдар еңбек қабілеттілігінің төмен болуына байланысты әлі де болса мүгедектігі бар адамды жұмысқа қабылдаудан бас тартады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халық қалаулылары марапатталды. Қалалық мәслихат депутаттарының елеулі еңбектері үшін дипломдар мен төсбелгілер табысталды. Жағымды жаңалық сессияның кезектен тыс 48-ші отырысында мәлім болды. Құрылысшылар күні мерейтойы қарсаңында Қарағанды қалалық мәслихат хатшысы Қабдығали Оспановқа қала құрылысының дамуына елеулі үлес қосқаны үшін құрметті құрылысшы төсбелгісімен қатар арнайы куәлік табысталды. Ал өткен аптада Қазақстанның үздік тауары көрме байқауына қатысқан аспап өндірісі корпоративін басқарушы әрі депутат Төлеген Әшімов тұрақты жұмыс істейтін кәсіпорын ретінде ең жоғарғы пилотаж номинациясының дипломына ие болды. Ширек ғасырға жуық уақыт ішінде аталмыш құрылыс компаниясы 100-ге жуық нысанның іргетасын қалап, әлеуметтік маңызы бар 150-ден астам құрылыс объектілерінің қайта қалпына келтіру жұмыстарына атсалысқан. Кезектен тыс мәслихат сессиясының төрайымы Сайран Сыздықоваға да Қазақстанның үздік тауары конкурсын өткізу кезінде арнайы диплом табысталды. Себебі депутат Сыздықова кәсіпкерлерді қолдау қорын бірнеше жыл бойы басқарып келеді және барлық іс-шараларға белсене қатысады. Әріптесімізді шағын және орта бизнесті дамытуға қосқан үлесі үшін дипломмен марапатталды. Келіңіздер, барлығымыз оны құттықтайық.
Өздеріңіз де білесіз, кәсіпкерлік дамып келе жатыр. Ол үшін барлық жағдайда жасалған. Өткен демалыс күні үздік тауарлар байқау өтті. Бұл жолы байқау құрылысшылар күні мерекесімен тұспа-тұс келді. Қала әкіміне көп рахмет. Ерубаев көшесіндегі саябақ қайта қалпына келтіру жұмыстарынан кейін тұрғындардың игілігіне берілді. Абаттандырылған аймақта шахмат ойынына арналған орын, футбол және балалар ойын сауық алаңы бой көтерді. Саябақтың ашылу салтанатына арнайы келген облыс әкімі жаңа демалыс нүктесі барша қарағандылықтардың сүйікті орнына айналатындығын жеткізді. Білімхан Хауияұлы бүгінгі аталмыш демалыс орнының ашылуына арнайы келген көрінеді. Шахмат спортынан Кеңес одағының спорт шебері атағына үміткер болған азаматтың қуанышы ерекше. Енді бос уақытымды сүйікті ойыныма арнаймын деген ол, абаттандыру жұмыстарына көңілі толатындығын жеткізді. Спортшы саябақтағы шахмат орны болашақта барлық зияткерлердің басын қосатындығын айтады. Нәрсенің бәрі кішкентайдан басталады ғой. Өте керемет, жақсы нәрсе болайын деп тұр ғой енді. Қазірден бастап балалар көз үйрену керек қой. Біздің енді елімізден де осының өзі экономикасы сай, жағысын бәр жаңа деп қолға алып келе жатыр ғой. Ана батыс елдерінде бір аттап бастан күтіп алдың алаңы дейді ғой. Бүкіл жер бос жер болмайды екен ғой. Сондықтан енді бұл берер мол. Бұдан бөлек саябақта футбол мен балаларға арналған ойын сауықтыру жабдықтары орнатылған. Жаңа спорттық алаңның ашылуына Шахтер футбол клубының жас тәрбиеленушілері арнайы келіпті. Алғашқы болып сөз алған аймақ басшысы жиналғандарға жүрек жарды лебізін білдіріп, кішкентай спортшыларға ала доп пен спорттық жиделер табыс етті. Здесь, конечно, раз мы пришли к вам в гости, ребята, мы капитаном команд, который сейчас играет, хотели сделать небольшие подарки такие. Так. Халқымызды ауқатын жоғары көтеру ол біздің жергілікті атқарушы органдардың негізгі міндеті. Сол шеңберінде бүгін осындай шараға қол жеткізіп жатырмыз. Осы паркты жаңадан біз реконструкция жасап іске қосып жатырмыз. Мен ойлаймын, бүкіл қарағандылықтарға бұл жақсы сыйлық деп ойлаймын. Сондықтан енді не дейміз? На қала тұрғындары осы игіліктеріне пайдаланатын болсын, осындай мүмкіншілік жағдай көбірек болсын деп тілегім келеді. Аталмыш саябақ Қарағанды облысының әкімшілігі мен ERG Евразиялық топ арасындағы меморандум нәтижесінде қайта жаңарды. Компанияның құрамына кіретін Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамы басшылығы мен бақты қалпына келтіру жұмыстарына 90 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген көрінеді. Біздің басты мақсатымыз тұрғындардың әлеуметтік хал ахуалын көтеру. Осы жолда үлкен қолдау көрсетіп жатырмыз. Бүгінгі ойын алаңының ашылуы осының айқын дәлелі. Мәңгілік алау мемориал маңында орналасқан саябақ ашылмай жатып қала тұрғындарының сүйікті орнына айналып үлгерді. Тағы бір айта кетерлігі, абаттандыру жұмыстарына тек аймағымыздың кәсіпкерлері дайындап шығаратын отандық өнімдер пайдаланылған. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңа саябақпен қатар қаламыздағы бірқатар білім беру мекемелері де биылғы абаттандыру жұмыстарын аяқтады. Атап айтқанда көркейту мен көгалдандыру жұмыстарын жүргізген нөмірі 46-шы орта мектеп пен Алпамыс балабақшасы жаңа оқу жылына дайын. Жазғы демалыс айларын еңбекке арнаған білім ошақтары бүгінде өз шәкірттерін жаңаша көңіл күйде қарсы алуға асық. Сұрыптау елді мекенінде орналасқан нөмірі 46-шы орта мектептің алаңы ажарлана түскен. Ғимарат алдына отырғызылған ағаштар мен бұталар, көшеттер және субұрқақ аталмыш оқу орнына ерекше реңк беріп тұр. Биылғы жылдың сәуір айынан басталған жұмыстар барысында әктеу, сырлау, мектеп аумағын көгалдандыру және спорттық алаңдарды жаңа оқу жылына дайындау сияқты істер атқарылды. Бастаманы мектеп әкімшілігі қолға алған көрінеді. Оқушылар арасынан экологиялық патруль жасақтап, олар жаз уақытында осындай көгалдандыру жұмыстарына жұмылды. В основном летом жаз айларында біз оқушылармен бірігіп мектеп алаңында абаттандыру жұмыстарын жүргіземіз. Бұл тәрбие берудегі негізгі бағыттардың бірі болып табылады. Сол арқылы жеткіншектерді қоғамдық жұмысқа икемдеп, экологиялық тәрбие береміз. Алпамыс балабақшасы да абаттандыру жұмыстарын әдетке айналдырған мекемелердің бірі. Мұндағы көрініс өзгеше, себебі көшеттер ғана емес, сонымен қатар бүлдіршіндерге арналған ойын алаңдарына да түрлі өзгерістер енгізілген. Балабақша аумағында тақырыптық орындар, атап айтқанда жануарлар мен өсімдіктер бейнеленген сарырғы экологиялық жолы, Қазақстанның жабайы жануарлары мүсіндік этнобұрыштарымен қатар жол белгілері белгіленген жолда жүру ережесі алаңдары бой көтерді. Қазіргі заманға сәйкес орайластырған жұмыстар балабақша қызметкер лерінің тікелей бастамасымен жүргізіліп отыр. Оларға қолдау көрсетіп жүрген ата-аналар абаттандыру жұмыстарына атсалысқан көрінеді.
әр жыл сайын әр алаңда жаңа жаңағы құралдар, ойынға арналған ойындар пайда болады. Биылғы жылы ерекше заманауи талаптарға сәйкес құралдар орнаттық. Оның барлығы біздің педагогтарымыздың шығармашылығы арқасы, және педагогтарымызға көмекші ол біздің ата-аналарымыз. Солармен бірге бірлескен жұмыстың арқасында. Мекеме қызметкерлері бұл жұмыстар жас жеткіншектерге эстетикалық тәрбие беретіндігін айтады. Аталған білім беру мекемелері жыл сайын абаттандыру жұмыстары бойынша өзге ұйымдар арасында үздік атанып келеді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көкбөрі керней қорының ұйымдастыруымен Керней батырдың ұрпақтары батырға арнап ас берді. Шара аясында 80-ге тарта кигіз үй тігіліп, балуандар күресіп, сәйгүліктер жарысты. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай өткізілген дүбірлі мерекеге халық республиканың түкпір-түкпірінен жиналды. Көкшетегінің жағалауын жоңғар шапқыншылығын қорғауда нақ осы Керней баба еріктің үлгісін көрсетті деп білеміз. Ата жолмен соғыста бөрімінен танытты. Содан бар көкбөрі деген жанама ат берген. Даланың ауызша тарихында батыр бабамыз көкбөрі керней деген атаумен қалды. Кел жатқан сәтте айғайды қиқуды басатын қазақлығымыз қайдеді. Пайдасыздар, аттың келемесін өздір. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай Керней батырға ұрпақтар жиналып ас берді. Мереке аясында Қалибайжанов атындағы концерттік бірлестік пен Ардақ Мұқышев, Ботан Оғайұлы бастап, өнерпаздар көпшіліктің көңілін көтерді. Көкбөрі Керней бабасында 35 шақырымдық аламан бәйгеге 37 ат, 17 шақырымдық топ бәйгеге 27 ат шапты. Ал қазақ күресінде жалпы 60 балуан бақ сынасты. Аламан бәйгеде Шет ауданының азаматы Дәулет Манабаев, топ бәйгеде алматылық Байбатыр Сатыбалдинов, түйе балуанда Олжас Шыныкеев бас жүлдені қанжағасына байлап, үшеуі де жеңіл автокөліктің кілтін иеленді. Қазақ барысы Ержан Шыныкеевке Керней ұрпақтары автокөлік сыйлады. Қазақтар руға бөлінбейді. Қазақтар рудан құралады. Міне біз сол қазақ халқының үлкен бір бөлігі ретінде, оның ішінде мынау еліміздің дамуына, экономикасына, ғылымына, біліміне, барлық жағына үлкен үлес қосып жатырған міне осы үлкен атаның, үлкен елдің азаматтары. Астарың қабыл болсын салауатты, көкбөрі керней баба ұрпақтар ауа ей-ей-ей-ей-ей беу. Көкбөрі керней қайырымдылық қоры 2005 жылы құрылған. 4 ғасыр бұрын өмір сүрген керней батырдың, Есім ханның және баласы Жәңгір ханның бас сардары болғандығын Ақтанберді жырау, Сүйінбайлар жырлап, Ақселеу Сейдімбек Мұхтар Мағауиндер тарихи зерттеулерінде нақты деректер арқылы келтірген. Бүгінге жеткен даланың ауызша шежіресінде кернейдің киесі көкбөрі болғандықтан көкбөрі керней аталған дейді. Бұл аз қазақ хандығының 550 жылдық аясында ендеше керней баба ұрпақтарынан басқа жақтан қолдау көрсетіп, бізде осылай жасасақ деген үмітпен, немесе бізде көтеретін үмітпен өз шамақ шарқына қарай келіп жатқандар аз емес. Бұл үлкен шеңберде, үлкен деңгейде астың өткендігінің бір белгісі, көрінісі деп білемін. Алдыңғаға буындағы ағаларымыздың ашқан кезінде мысалы жағдай талабы таланты бола тұра оқуға білімге құштар балаларға көмек көрсетілген. Және бүгінгі күнде де сондай өздерінің материалдық жағынан тұрмыстық қажеттілікті, материалдық жағынан көмекті қажет ететін отбасыларына көмек деген өте үлкен жоспар бар. Қарагесектен тарайтын керней елінен жарылғап, балта, бодық, есей, тоқтар батырлар елдің намысын қорғаған. Қараби, бәйсейіт билер елдің елдігін нығайтуға атсалысқан. Адамбай Тұрсын, Атымтай, Нұрлан мырзалар қиналған ағайын жұртына көмектескендігіне тарихшылардың еңбектері дәлел. Осы елден шыққан азаматтар бүгінде мемлекеттік қызметте әр салада қызмет атқарып, еліміздің өркендеуіне үлес қосып келеді. Кешегі біздің әкелеріміз білген тарихты, кешегі біздің әкелеріміз білген шежірені біздің өзімізге 50% ғана жетіп тұрған. Ал сол барымызды бүгін базарлап ұрпаққа жеткізу ең маңызды мәселе. Көкбөрі керней қорының ұйымдастыруымен осы елдің батыр билерінің мазарлары жөнделді. Беларусиядағы Кеңес одағының батыры Қазбек Нұржановтың зиратына құлпытас қойылды. Жарылғап батыр ауылындағы Жүсіп Алтайбаев мектебінің компьютер сыныбы жабдықталды. Екі балаға жоғарғы оқу орнына түсуге грант бөлінді. Көкбөрі керней қорының жұмысы алдағы уақытта да жалғаса түспек. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Спорт жаңалықтарына тоқтала кетсек, Шахтер футбол клубының жанкүйерлері сүйікті командаларының қаржылық қиындықтарына байланысты алаңдаушылық білдіруде. Бұдан бөлек, футбол сүйер қауым кеншілердің үйдегі ойындары команданың өз стадионында өтуін талап етуде. Осы және өзге де ұсыныстармен жеңіске бастар тілектер Шахтер ұжымының жанкүйерлерімен өткізген ашық кездесу барысында айтылды. Начало сезона мы начинаем всегда в Темиртау. Это мертвая тема, город Темиртау. А народу нет. Көпшілікпен кездесу Шахтер стадионында өтті. Кеншілер үшін жаны шүберекке тиетін жандардың команда ойыншылары мен басшылық құрамға деген сауалдары көптеп жиналып қалыпты. Орын алған қаржылық қиындықтар жайын клуб басшылары да жасырмай отыр. Шахтер жетекшілері бұл мәселе бойынша алаңдаушылық танытып отырғандарға бәрі шешілетіндігін айтып, көңілдерін орнына түсірді. Біз бас демеуші іздеуді жалғастырып жатырмыз. Егер де қуатты бір компания көмек көрсетемін десе, біз әрине қуанышты болар едік. Жанкүйерлерді ойыншылардың дене саулығы да қызықтырады екен. Қарағандылық ұжымының қолдаушылары командадан келесі маусымда үлкен үміт күтетіндіктерін жеткізді. Большое вам спасибо. От всей души и сердца. Дай Божий завтра тоже. Мы не верим каждый день. Вперед! Шахтер! Любую погоду, любую это. Біз кез келген ауа райында, кез келген жағдайда командамен біргеміз. Жақсы ойнасын, мейлі жаман ойнасын. Басқаша болуы да мүмкін емес. Себебі бұл біздің туған командамыз. Шахтер ойыншылары биылғы маусымды 7-ші орында аяқтаймыз деп уәде берді. Өз кезегінде команда жанкүйерлері спортшыларға жарқын жеңістер тіледі. Және де өздерін тараптарынан қай сәтте де қолдау мен көмек болатындығын жеткізді. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.